Сәлем, достар, назарларыңызда Теңге Мания Next ең озық қаржы бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Тахир Султан. Техникалық прогресс өміріміздің барлық жағын қамтып жатыр. Қаржы секторында да шет қалған жоқ. Кез келген уақытта қажетті мәліметтерді үйден шықпай-ақ мобильді қосымшалар арқылы табуға болады. Немесе мемлекеттік органдармен онлайн режимде байланысқа шығуға мүмкіндік бар. Сонымен бүгінгі тақырып Қазақстан Республикасы Ұлттық банкінің НБК онлайн мобильді қосымшасы. Процесске қосылды. Қаржылық жетістікке қаржылық білім арқылы ұмтылайық. Теңге Мания Next жастар квесті. Жүргізуші тапсырмасы бойынша өзара екі команда сайысқа түседі. Олардың жеке көліктері, жеке бағыттары бар. Мақсат тапсырманың дұрыс шешімін тауып, ойын сейфінің қаржылық кодын табу. Бірінші болып сейфті ашып, алтын теңгені алған топ жеңіске жетеді. Ойынға қатысушылар мұндайын екенін көріп отырмыз. Теңге мандарға жалынды сәлем. Сәлем! Теңгебай тобы. Алға теңге, алға бас. Теңгебай тобы жаңылмас. Барымызды салайық, басшы жеңе алайық. Олардың қарсыластары Ақшастар тобы. Біз команда Ақшастар, Ақшастар, Манистар, стимулмен жарасқан. Назар аударыңыздар, командаларға берілетін тапсырма. НБК онлайн тақырыбын қарапайым әрі креативті етіп ашу. Бұл миссияны орнына мүмкін бе, жоқ па, оны бірге тамашалаймыз. Құрметті теңгемандар, межеленген орынға жеткенше НБК онлайн мобильді қосымшасы туралы барлық ақпараттарды жақсылап меңгеріп алыңыздар. Квестті өткізу орны туралы көмек сөз электронды девайстарыңызға жіберледі. Іске сәт. НБК онлайн енді ол жалпы адамдарға өте қажет нәрсе. Қазір барлығында адамдар смартфон бар, интернетке кіре алады, қолдана алады. Сол НБК онлайнды жүктеп алып, сол арқылы НБК онлайнда мен өзіңізге керек ақпарат саламын. НБК онлайн қосымшасының іске қосылуы Қазақстан Ұлттық банкінің ұстанған ақпараттық ашықтық саясатының жалғасы іспетті. Кезінде еліміздің бас қаржылық реттеушісі халыққа өзінің әр іс әрекеті ашық болатын туралы жариялаған болатын. Бұл құрғақ сөз болып қалған жоқ. Бүгінде Ұлттық банк барынша ашық жұмыс істеп жатыр. Кез келген смартфонда онлайн режимде қол жетінді болды. Әрине, мобильді коммуникацияны пайдаланудың тиімділігі түсінікті де. Өйткені 2013 жылы мобильді девайстардың интернет трафигі үй компьютерінің трафигінен жоғары болған. Ал бүгінгі күні интернет арқылы сауда-сатық жасайтындардың 60% оны мобильді телефон арқылы жүзеге асырады. Сонымен қатар әлемдегі электронды хаттардың шиірегі мобильді телефон арқылы қаралады. Егер Ұлттық банктің қызметі не қаржы қызметтерінің тұтынушыларының құқығын қорғау жөнінде сұрақтарыңыз болса, ұялы телефоныңызға НБК онлайн қосымшасын жүктеп, кез келген сұрағыңызды қоя аласыз. НБК онлайн қосымшасын iOS және Android құрылғыларында пайдалануға болатынын естеріңізге саламыз. Квестің бірінші кезеңі ағартушылық миссия. Егер сұхбаттасушы жүргізушінің сұрақтарына дұрыс жауап берсе, командалар сейф кодының алғашқы санына ие болады. Құрметті ойыншылар, бойларыңыздағы бар зияткерлік мүмкіндіктеріңізді пайдаланып, НБК онлайн мобильді қосымшасы деген не және қалай жұмыс істейді деген мәселені талқылаңыздар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Осы ақпараттарды алып, орындарыңызға отырсаңыз болады. Саламатсыз ба? Біз Теңге Мания Next бағдарламасынан қарсы алдыңызда Теңгебай және Ақшастар командасы. Бүгінгі тақырып бойынша сізде сұрақтарымызға жауап алсақ деп едік. Әрине, сіздің рұқсатыңыз. Менің атым Нұрғожа Ермұрат. Мен осы Ұлттық банкте жұмыс істеймін. Ақпараттық технологиялар бөлімінде бас маман, жоба менеджер болып жұмыс істеймін. Рахмет. Онда бірінші сұрағымызды қоя берсек рұқсат шығар. Жалпы НБК онлайн дегеніміз не? Қазіргі таңда мобильді қосымша өте маңызды орын алып жатыр. Қазір әркімде смартфон бар. НБК онлайн дегеніміз ол мобильді қосымша. Ұлттық банк пен халық арасындағы іс-қимылды өте бір жоғарғы деңгейге көтеру үшін НБК онлайн деген мобильді қосымша шығардық. Ішінде халық өзінің сұрақтарын тікелей Ұлттық банкқа қоя алады. НБК онлайн қазіргі таңда iOS және Android операциялық платформаларды әркімнің смартфондарына қондырылуға болады. Ол қазір қазақ тілінде және де орыс тілінде әркімге тиімді көмек көрсетіп жатыр.
Енді осы НБК онлайнның бөлімдері жайлы айтып берсеңіз. Егер де өздеріңіздің смартфондарыңызға НБК онлайн қосымшасын қондырған болсаңыз, ішінде 11 бөлімді көре аласыз. Егер 11 бөлімге тоқтайтын болсақ, олар банкноттар мен монеталар, депозиттер бойынша кепілдік, қаржылық қызметтерді тұтынушылардың құқықтарын қорғау, алтын құймалар, ипотекалық кредиттер, айырбастау операциялары, банктерде қызмет көрсету, төлемдер, банкоматтардың жұмысы, жұмысқа орналасу және де өзге де сұрақтар. Ал енді осы НБК онлайнның тиімділігі жайлы не айтасыз? НБК онлайн өте қолайлы болып келеді. Өйткені егер халық ұлттық банкке сұрақ қойғысы келсе, олар ресми түрде бізге хат жазады. Біз оларға, олар және сол ресми түрде сұраған сұрағының жауабын 15 жұмыс күн ретінде бойынша күтеді бізден. Егер де осы қосымша арқылы қоятын болса, 24 сағат ішінде біз оларға жауап береміз. Ол жауапты біз ресми түрде бермейтін болсақ та, ол өте тиімді, қолайлы және де көмекті болып келеді. Біз енді өзімізге өте толыққанды жауап алдық деген ойдамыз. Сізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта сізге сәттілік тілейміз. Ал біз енді өзіміздің уақытымызды жоғалтпай, ары қарата ойымызды рахмет. Кеттік. Сау болыңыз. Табыс тілеймін. Достар, мен жегеде келдік. Бірінші тапсырма бойынша орындасам. Құрастырған ойыншықтарымыз дайын тұр екен. Әйгерім екеміз түсіндірсек, инструкторды сіздер керекті адам тауып келді. Жалпы үйренгенде ұлдар сіздер қала берсеңіздер, тұрғыт біз адам көп. Аха, жарайды. Бүгінгі тақырып МБК онлайн, сізге түсіндіріп өтейін. Ол мобильді қосымша, сіз интернет арқылы оны жүктей аласыз, App Store өзіңіз бағдарлама арқылы жүктеп, өзіңізге қаржылық сауатты сұрақтарыңыз болса, соған жаңағы әлеуметтік желіден тікелей қоя аласыз. Оны 15 жұмыс күнінің ішінде немесе бір тәулік ішінде сізге жауап береді. Сізге маңызды сұрақтар, алтын құймалар, мысалы, ипотека бойынша, кредит бойынша сұрақтарды соны басасыз. Ішінде сұрағыңызды қоясыз, жібересіз сізге. Жоқ, 11 бөлімнің ішінде сізге. Мысалы, банкоматтың карточкалары туралы сұрақ болуы мүмкін, ипотека туралы, депозит туралы сұрақ болуы мүмкін. Сол бөлімдер, мысалы, ипотека туралы мына бөлім, банкомат туралы бөлім. Соны басасыз, сол банкомат туралы сіз сұрақты жазасыз. Маңызды 11 бөлім осы жерде қамтылған. Және оның тиімділігіне келетін болсақ, сіз жаңағы уақытыңызды үнемдейсіз, тез әрі жылдам істейсіз. Әлеуметтік жаңа интернетіңіз болса болды ең бастысы. Бұл және сауатыңызды арттырасыз. Бұл 2016 жылы 16 қарашада жұмысқа істеді. Қайырлы күн, менің есімім Тахир Султан. Топ мүшелері сізге тұсаукесер өткізді ме? Иә, түсіндірді. Жүргізді. Бәрекелді. Ендеше НБК онлайн қосымшасына қатысты сұрақтарыма жауап беріңіз. Бірінші сұрақ. НБК онлайн қосымшасы қандай операциялық жүйелерге қол жетімді? Банкоматтар мен монеталар, мысалы, депозиттер бойынша кепілдік беру, алтын құймалар, ипотека беру. Банкомат солар шығар, терминал. Алтын құймалар. Алтын құйма, депозит деген сияқты. Рахмет, келесі сұрақ. Қосымшада сұрақ қоюға арналған қанша тақырыптық бөлім бар? 11 операция бойынша енді приложение ғой бұл. Дұрыс па? 11. Нақты жауап. Рахмет, келесі сұрақ. НБК онлайн қосымшасы арқылы түскен шағым қанша уақытта қаралады? Қанша уақытта қаралады дейсіз ба? 24 сағатта қаралады. 24 сағаттың ішінде қаралады. Рахмет, сіз мен сұрақтарыма толықтай жауап бердіңіз. Топқа 76 деген санды айтыңыз. Аха, 76. Рахмет, сіз мен сұрақтарыма толықтай жауап бере алмадыңыз. Сондықтан да топқа ұпай сан берілмейді. Бірінші санды алмай қалдық, уақытты босан-бос кетірмей қояйық. Екінші тапсырма. Бейне тұсаукесер. Бұл квесттің екінші кезеңі. Командалардың түсірген бейне тұсаукесері тақырыптың қамтылуына және ақпараттың толықтығына қарай бағаланады. Сапалы әрі ерекше бейне жауап жіберген топ код санын алады. Естеріңізге сала кетейін, командаларға НБК онлайн мобильді қосымшасы деген тақырыпты қарапайым әрі креативті ашу тапсырмасы берілген болады. Бұл тапсырманың бірінші кезеңін сайыскерлер шама шарқынша орындап шықты. Енді ерекше шешім қабылдаудың сәті келді. Құрметті тыңдармандар, мұқият болыңыздар, соңғы тапсырма. НБК онлайн мобильді қосымшасы туралы тұсаукесер дайындаңыздар. Оны жүктеу, орнату, тиісті бөлімге кіріп сұрақ қою, яғни бейне тұсаукесерді барынша түсінікті етіп түсіруге тырысыңыздар.
тестерді оқып өтейін. Біріншісі мінездеме, екіншісі орнату, үшіншісі интерфейс. Жақсы, барлық керек тестерді алдық, мінездеме қазір жасаймыз, интерфейсіні түсіндіріп өтеміз. Сондықтан уақыт жоқ, кеттік онда. Кеттік. Аты, есімі, тегі деп қоя сал болды. Тегі, аты, әкесін аты болды. Ең алдымен НБК онлайн. Сонымен МБК онлайн қосымшасы туралы айтатын болсақ, бұл мобильді қосымша ұлттық банкпен халық арасында қарым-қатынасты орнату үшін арналған сондай құрал. Қалай жүктеуге болады? Оны Android және iOS платформаларына жүктеуге болады. Жүктеу тегін және ыңғайлы әрі тез. Енді интерфейс туралы айтатын болсақ, мұнда өтініштер, жаңалық, ақпарат және баптаулар бар. Өтініштердің өзі 11 бөлімнен тұрады. Оның ішінде депозиттер, кредиттер, несие және алтын құймалар туралы толықтай ақпаратты білуіңізге болады және өзіңізге керекті сұрақта жауап алуыңызға болады. Келесі жаңалықтар, қандай жаңалықтар болады? Ақпарат және баптаулар бұл жерде өзімізге ыңғайлы қылдырып настройка жасауға болады. Сондықтан бұл МБК онлайн жүктемесі өте ыңғайлы деген ойдамыз. Сіздермен бірге болған Теңгебай командасы. Сонымен МБК онлайн қосымша, мобильді қосымшасы. Оның ақпаратын қызметтері халыққа уақытты үнемдеу үшін, яғни онлайн түрде хабарламамен алмасасыз, ол жерде қаржы сауаттылығыңызды арттыруға болады. Одан да басқа шағымдарыңызбен қызықтыратын сұрақтарыңызға жауапты бір тәулікпен 15 күн жұмыс аралығында аласыз. Орнату бойынша App Store немесе Play Market бағдарламасы арқылы жүктейсіз. Жүктеу барысында орнату өте аз уақытта алады. Яғни тіркелгенде аты жөніңізбен туған жылыңызды көрсетсеңіз жеткілікті. Ары қарай өзіңізге керекті сұрақтарды қойып жауаптарын ала бересіз. Сонымен соңғы үшінші тарап ол интерфейсі бойынша. Интерфейсте төрт тарап белгіленеді. Ол біріншісі жаңалықтар, екіншісі өзіңіздің сұрақтарыңыз бойынша ақпараттарды алу, үшіншісі қосымша көмектер және төртіншісі өзге де жұмыстар, сұрақтар. Осы төрт интерфейс бойынша сіз кез келген жұмысыңызды жасай аласыз. Ақшасар командасы. Видеоны сарапшыға жіберейік, кеттік. Достар, хабарлама келді. Қазір көрейін. Достар, код саны 48. Жарайсыздар. Ақшасар. Олдар, сан келді. 48 саны. Құрмет қатысушылар, Теңгемайнан эксквесті өз мәресіне жетті. Сіздердің қолдарыңызда қажеттің бәрі бар. Сейфке барып, код санын теріп көріңіздер. Сейфті бірінші болып ашқан топ, мынандай 6 теңгеге ие болады. Асығыңыздар! Кетінші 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 Ақшастар, жарайсындар, қыздар, жігіттер. Сонымен Ақшастар командасы жеңіске жетті. 6 теңгеге ие болды. Ал 3 6 теңге жинаған топ, оның орнына 1 алтын құймасын алады. Теңгемания Next ойының маусымында осындай көп алтын құймаға қол жеткізген команда Теңгеман чемпионы атанып, кубыққа ие болады. Сондай-ақ, Қазақстан ұлттық банкінің жеңімпаздарға арнайы дайындаған сыйлығы бар. Жүрегіңізден ерекше орын алған топқа онлайн түрде дауыс беріңіз. Маусым соңында сіздердің дауыстарыңыз есептелетін болады. Қорытындысын жіберіп алмаңыздар. Сонымен біз бүгін НБК онлайн қосымшасы туралы ақпараттарды түгел қамтыдық. Нақтырақ айтсақ, НБК онлайн мобильді қосымша халыққа реттеушінің қызметі және қаржылық қызметтерде тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша ұлттық банкпен жедел өзара іс-қимыл жасауға ыңғайлы құрал болып табылады. Пайдаланушылар сұрақтарына жедел түрде жауап алады. НБК онлайн қосымшасының көмегімен кез келген пайдаланушы қаржы саласындағы жаңалықтарды және басқа да қызықты ақпараттарды алғашқылардың бірі болып біледі. НБК онлайн қосымшасы іске қосылғалы бері оны пайдаланушылар саны 5 таңбалы санға жеткен. Екі тілде қол жетімді, мемлекеттік және орыс тілдерінде әртүрлі тақырыпта сұрақ қоюға арналған 11 бөлімі бар. Бұл Теңгемания Next ең сауатты қаржылық бағдарламасы. Ойын барысымен экранда көрсетілген әлеуметтік желі сілтемесіне кіріп таныса аласыздар. Тағы бір мәлімет. Қазақстанда ең жоғары сынамды алтын құймалар сатылады. Еліміздің коммерциялық банктерінен сұраңыздар, сатып алыңыздар. Ұмытпаңыздар, қаржы туралы білім мен сауатты салым болашаққа нық сенімді болуға көмектеседі. Бар болайық, бай болайық.